Сәлеметсіздер ме балалар, әсіресе 5-ші сынып оқушылары. Бүгінгі видео сабағымызда 5-ші сынып теңдеу тақырыбындағы есептердің шығару жолдарын сіздерге көрсететін боламыз. Сондықтан лайк басамыз, комментарий жазамыз, достарымызға таратамыз, оларға да көмек болсын, иә. Одан кейін колокольчик басып қойыңыздар, өйткені келесі тақырыптың видеосы шыққан кезде, есептері шыққан кезде байқамай қалмаңыздар. Менде басқа сыныптарында видеолар шығады, сондықтан өздеріңізге керек видео шыққан кезде өткізіп алмаңыздар, иә. Бастайық. Мен сіздерге әрине бәрінің шығару жолын көрсетпеймін. Біріншіден бәрінің шығару жолын көрсетсем, басқа видеоларға үлгермей қалам. Екіншіден өздеріңізге есеп шығаруға тапсырмалар қалмай қалады. Ал өздеріңіз есеп шығармасаңыздар, білім сапаларыңыз көтерілмейді. Сондықтан мен шығарған есептерге түсініп аласыздар, қалғандарын өздеріңіз шығарасыздар. Енді бастайық. Нөмірі 80-ші есеп. Есептің берілгендері онша көрінбей тұруы мүмкін, сондықтан кітаптарыңызды алып алғандарыңыз жөн, бұл негізі мен жазып отқан нәрсе берілгендерімен жазам, сондықтан сіздерге анық көріну керек. Жай бастайық. 2 мен 4-ті көрсетейін 80-ші есепте. 67 аз айтылған 21 игірік тең 25. Айтпақшы, мен осы тақырыпты видеосын сіздер көрмеген болсаңыздар, міндетті түрде көріңіздер. Мен қазір түсіндірмей просто есептің шығару жолдарын көрсетемін ғой. Ал мен бұл тақырыпты түсіндіріп қойғанмын. Бұл түсіндіріп қойып видеосын түсіргенім. Сол видеоны көріңіздер. Теңдеу деп аталады, соны көріңіздер. Так, енді бұл жерде мен былай жазайын. Алып теңдіктің оң жағына -21 игірікті +21 игірікке апарамын. 67 тұра береді, ар жақтағы 25, аз айтылған 25 болып келеді. Сонда 67-тен аз айтсақ 25-ті бізде болады 42, сосын яқта 21 игірік. Игірік бізге көбейтіліп тұр, 21 игірікке көбейтіліп тұр, сондықтан 42-ні 21-ге бөлеміз. Сонда игіріктен бізде шығады 2. Екінші есептің жауабы 2 болады. Так, бұл енді оңай, оған көп тоқталудың қажеті жоқ. Мысалы, 4-сін көрсете салайын. Оңай есеп қой, енді сілешкім. 83 қосылған 29x делік. Например, 982. 29x тұра береді. 982. Ана жақтан 83, мына жаққа азайтылған 83 болып келеді. Иә? Содан кейін 29x тең 982-ден азайтамыз 83-ті, болады бізде 899. Мына 29-ымыз бізде көбейтіліп тұр, x-қа ешқандай таңба көрсетілмесе көбейтіліп тұр деген сөз. Мына жаққа ол бізде бөлу болып барады. Сонда x тең 899 бөлінген 29 болады. X тең 899-ді бөлсек 29-ға бізде 31 шығады. Жауабы 31 болады. Енді 80-ші есеп түсінікті деп ойлаймын. Сондықтан келесі есепке өтеміз. 81. Ой-ой-ой. Жай-жай ғана. Қатты емес, былай 81-ді ашып қойын. Нөмірі 81-ші есеп. Бұна бәрі біреуін ғана көрсететін жарым. Сонымен 81-ші есепте бізде, қазір сіздерге көрсетемін, екіншісін көрсетейін. Екіншісі 63 азайтылған игірік +109 тең 121. Бұл есепте бірінші жақша тұра береді, мына жерде 63 азайтылған игірік болып тұра береді. Біз неяқта 121 на +109-ды теңдіктің оң жағына қарай -109 жереміз. -109. 63 азайтылған игірік тұра берсін. Біз болсақ 121-ден азайтайық 109-ды. Сонда бізде 12 шығады. 12. Енді қарасаңыздар, мына жерде игіріктің таңбасы минус болып қалды. Сол игірікті мына қарай +y қылып жібереміз, яғни қосылған игірік қылып. Ал наоборот 12-ні мына қарай азайтып жібереміз. Яғни 63 азайтылған 12 тең y болады. Сонда y тең 63-тен азайтамыз 12-ні, бізде жағдайда 51. 81-нің екіншісі 51 болады. Осылай. Енді 83-ші есепті көрсетейін. Нөмірі 83-ші есеп. Балалар, комментарий жазып отырыңыздар, түсіндім ағай, мына есепті көрдім деп любой комментарий жаза беріңізші. Видеоға маған қатты көмектеседі. Мен сіздерге көмектесіп отырмын, сіздер де маған көмектесіңіздер. Так, 83-тің мен сіздерге көрсетейін, например, 6-сын көрсетейін. 12 көбейтілген 97 азайтылған z
97 пен 7 бір-біріне ұқсап қалды, бірақ абай болыңыздар, иә. Одан кейін тең 240. Сонда 97 азайтылған z тұра береді, да. Мына көбейтіліп тұрған 12-міз, мына көбейтіліп тұрған 12, мына жаққа теңдіктің оң жағына бөлу болып барады. Сонда бізде былай жазып қоямын, 240 азайтылған бөлінген 12 деп жазып қоямын. 97 азайтылған z тең 240-ты 12-ге бөлем. 240-ты бөлемін 12-ге 228. Енді мынандай жағдайда балалар, табу керек мәніміз азайтылып тұрған жағдайда былай жасаймыз. Мына жаққа қосуға жіберіп жібереміз. Ал мына 228 наоборот мына жаққа азайтылып келеді. Сонда так. 240-ты 12-ге бөлген кезде не үшін мен 228 дедім? Азайтып жердім ғой, бөлеміз балалар мына жерде не деген? Мына жерде балалар бөлеміз. 240-ты 12-ге бөлген кезде бізде болады 20. Иә, 20. Так, сонда 97 20-ны аға азайту 20 болып келеді. Минус сет, ана аға плюс сет болып келеді. Сонда зетті табу үшін просто 97-тен 20-ны азайта саламыз. 77. Біздің жауабымыз сонда зеттің 77 болады. Бұл бізде 83-ші есеп болатын. Келесі кезекте нөмірі 84-ші. Нөмірі 84-ші есеп. Теңдеудің түбірін табыңдар. Бұл жерде оп-оңай біріншісін ғана көрсетем. Барлығы оп-оңай бұл жерде. Анау алдыңғы сабақтағы 17x қосылған 18x әрпі бар, жаңа өрнектермен жұмыс істей ғой. Мына 17x қосылған 18x, мынаны алма деп елестетіңіздер. 17 штук алмаға 18 штук алманы қоссақ бізде 20 34 35 штук алма болады. Иә? 35 или болмаса былай асықпай жазсақ болады. Мынау x-ті жақтан сыртына шығарып жібереміз де, 17 мен 18-ді бөлек қосып аламыз дегенді білдіреді мінекей. Сонда 35 x тең 70. 70 емес, 700 екен, иә? 700 екен мына жерде. Мына көбейтіліп тұрған 35-іміз, мына көбейтіліп тұрған 35-іміз мына жаққа бөлу болып барады. Сонда x тең 700-ді бөлеміз 35-ке. X тең 735-ке бөлсек бізде шығады 20. Міне 84-ші есеп осылай болады. Келесі кезекте 85-ші есеп кестеде берілген шарттарды қолданып теңдеулері құрыңдар және оларды шешіңдер. Кестеде берілген шарттарды қолданып теңдеу құру керек екен және оларды шешу керек екенбіз. Так, қалай құрсақ болады? Оқып көрейік. Ыдыстың сыйымдылықтары бірдей. Ыдыстардың саны 24 саны, мынақта 28 дана. Иә, барлық ыдыстың сыйымдылығы 42 литр. Ал мынау 7 литр дейді. Так, ыдыстың сыйымдылығы бірдей. Ыдыстардың сыйымдылығы бірдей. Мынау 28 дана, анау X литр. Иә, сонда 27 сыйымдылығы ыдыстардың бірдей. Енді 85-ші есепте бұл жерде кесте берілген. Осынау так қарайық, 85-ші есеп. Бұл жерде сыйымдылықтары бірдей, яғни барлық ыдыстардың бір ыдыстың сыйымдылығы екі жағдайда бірдей болады. 24 дана ыдыс 72 литр, 28 дана ыдыс неше литр дейді. Сонда мына x-ті табу үшін біз былай жасаймыз. 78-ні 24-ке бөлеміз. 78-ні 24-ке бөлеміз. Сонда 78-ні 24-ке бөлу арқылы біз бір дананың сыйымдылығын тауып алу керекпіз. Одан кейін ол шыққан санды мына 28-ге көбейтеміз. 28-ге көбейтеміз. Иә, чтобы мына жердегі кестенің мына жерге не жазамыз? 28 дананың сыйымдылығын жазу керек қой. Сонда 78-ні 24-ке бөлсек, сіздерге түсініксіз болады екен. 78-ге 24-ті бөлеміз де, оны шыққан санды 78-ге 24-ке бөліп шыққан санды 28-ге көбейтеміз. Бізде 3 шығады. 3-ті 28-ге көбейтеміз. Сонда тең 28 көбейтілген 3 болады 84. Мына жерде жауабы сонда бізде 84 литр болады деп жазып қоясыздар. Келесі кезекте 86-шы есеп. 86, нөмірі 86. Біріншісі 9x қосылған 5. Балалар айтпақшы, комментарий жазып отырамыз.
кез келген комментарий, қай есеп жазыңыздар, қай есеп түсінікті болды, түсініксіз болды ма, қалай болды бәрін. Видеоға жақсы көмектеседі. 9x плюс 5 тең жолдызша, қандай бір қызық, осы жолдызша қойып қойған екен. Теңдеуінің түбірі 5 саны болатындай етіп, жолдызшаның орнына санын қойыңдар дейді. Мына жерге теңдеудің түбірі 5 болатындай, мына жерге бір санын қояды екенбіз. Қараңыздар. Теңдеудің түбірі 5 болу деген сөз, x-тің орнына 5 қоямыз деген сөз, оны x-тің орнына 5 болу үшін мына жерге қандай санын қоямыз? Енді просто мына 9 көбейтіп, мына x-тің орнына 5 қоя саламыз. Қосылған 5 деп уже біз мына жұлдызшаның өзін табу керек. Біз жұлдызшаның өзін ары қарай осылай белгілей берейік. 9-ға 5-ті көбейтсек 45, 45-ке 5-ті қоссақ 50. Сонда біздің жұлдызшамыз 50-ге тең болады. Жұлдызшаның орнына біз 50 санын қоямыз. Жұлдызшаның орнына. Енді келесі кезекте 87-ші тапсырма. Берілген сөйлемдерді теңдеу арқылы жазып шыққан теңдеуді шешіңдер. Берілген сөйлемдерді, енді келесі 87-ші есеп. Так, тағы да біріншісін көрсетейін, не ал дейді. Тізбектей алынған екі натурал санының қосындысының мәні 303-ге тең. Тізбектей алынған екі натурал санының қосындысының мәні 303-ге тең. Қандай да бір тізбек, е? Қандай да бір сан осындай тізбектей алынған, яғни бір-бірінің қасында орналасқан, например, тізбекте, мысалы, n саны болса, келесі санымыз бізде енді бір санды қосамыз ғой, яғни n плюс 1 болады. Тізбекте алынған екі натурал санның қосындысының дейді. Яғни n қосылған n плюс 1-іміз, біз екеуінің осы екеуінің қосындысы, n-ге n плюс 1-ді қоссақ, бізде болады дейді 303. 303. Осы теңдеуді одан кейін жазып шыққан теңдеуді шешіңдер. Осы теңдеуді шешеміз. Жақшалап өшірсек болады. Сонда, мына n-ге n-ді қосқан кезде бізде 2n болады. Ал мына қосылған 1 дегеніміз мына жаққа азайту болып барады да, 303-тен 1-ді алсақ 302 болады. Сонда n-ді табатын болсақ, мына көбейтіліп тұрған 2-міз мына жаққа бөлу болып барады да, n табатын кезде 302-ні 2-ге бөлеміз. 302-ні бөлеміз 2-ге. Сонда бізде жауабымыз болады 151. Сонда жаңағы тізбекте алынған екі натурал санның қосындысының мәні 303-ге тең. Бұл n сонда біздің айтқан натурал сандарымыз 151, келесісі 152 екен. Мына жерге көрінсе, мына 151, келесісі 151, келесі 152 болады. Мінекей балалар, осымен бүгінгі теңдеу тақырыбындағы есептер талқылап болдық. Каналға жазыламыз, комментарий жазамыз. Колокольчик басып қойыңыздар, өйткені келесі видеоны өткізіп аласыздар, иә. Келесі кездескенше сау болыңыздар.